Үй жағдайда тандыр самсаңыз, осылай әдем піспесе, видеоны ақырына шейін қараңыз. Оңай және тез дайын болады. Керемет рецепт. Тартылған етімізді ыдысымызға салып, пиязымызды майдалап турайтын боламыз. Дәміне қарай тұзымызды, қара бұрышымызды салып, қолымызбен араластыратын боламыз. Дайын тұрған тестаны ала салдым. Отанның бөлініп қойғанның екеуін алдым. Екі жағын ұнға аунатып, ортасын қалыңдау қылып, шет жақтарын ғана оқтаудың көмегімен жаятын боламыз. Дайындап қойған паршымызды салатын боламыз. 2 қасықтай көз мөлшермен өлшеп салдым. Шетінен өретін боламыз. Видеодағыдай қылып, бірінің үстіне бірін қойып, қатты басып істейтін боламыз. Дәл солай қылып өріп алатын боламыз. Шетін бір жапсыратын қылып қоятын боламыз. Жұмыртқаны ағысы мен сарысын бөліп алатын боламыз. Қазанымызды 10 минут газге қойып, булап алатын боламыз. Түбіне сәл су құйдым. Жұмыртқаның ағысына самсамызды батырып, жабыстыратын боламыз. Қазанымыз ыстық болу шарт. Газге қойып, жабыстырған оңайлау. Қатты қойсаңыз да, жай қойсаңыз да піспейді. Астындағы пешкіге қыздыртып, соған пісіріп алдым. Видеодағыдай қылып 45 минутта пісіріп алдым. Жасап көруге кеңес берем. Керемет шығады. Оригинал рецепттермен бөлісетін боламын. Парақшам пайдалы. Подписка бөліне тіркеліп, қоңырау басуды ұмытпаңыз. Бөлісіп қойыңыз. Рахмет.